Assalamu alaikum, kumbatlı görmen, Jetsu arnasının eferinde karantin bağdırlaması. Bizde bugün konakta Skype jelisi arqılı Kazakstan Respublikası'nın enbek sinirgen qayratkeri, teatr aktörü, änşi, Esenel Ökeninin dosu Erlan Malayev ağamız. Assalamu alaikum ağa, kalayız? Wa alaikum assalam, assalamu alaikum, Jetsuluklar, assalamu alaikum, Talorlandıklar, assalamu alaikum, Kazak eli. Qaldarımız qalay, Nursultan qalasından selam. Rahmet ağa ülken, bizde bär jaqsı, özüñiz de qalay, den sağlığıñız durıs pa? Allah'a şükür, Allah'a şükür, endi bul pandemiya degen bäle endi bul ne tolkı Kazakstan, endi bükül älemdi jaulap otur qoy. Sonuqtan bärimiz sol bükül saqtıq şaralarını saqtap, qolımızğa antiseptik jaup, mine kördiñizdir qoy. Maskımız bar, qolmen sol şaralarni qoldanıp jürip atırmız. Endi bär bir Allah'ın qolında, Allah qalasa bul da bitet degen oydamız. Бетперде тагуудан шаршамадыңыз ба? Басында шаршамап едік. Енді мына бетперде таққанымызда Алла қаласа осы мартта, наурыз айында 1 жыл болып қалады. Әрине шаршайсыз. Адам шаршайды ғой. Енді мына масканы алып тастап жүргенге не жетсің? Жұмысқа асыққан кезде қалтаға бірінші телефонды ма әлде бетпердені саласыз ба? Бірінші әрине бетперде қолды антисептикпен жуасың, сонан кейін телефон. Бұрын баяғыда осыдан бір жыл, екі жыл бұрын телефон бірінші орында еді, қазір бетперде мен антисептик қалтада қолда жүретін болды ғой. Тамаша. Қымбатты көрермен, және де бір ескерту айта кетейік. Қазіргі заманда адам техниканы емес, техника адамды басқаратын жағдайға жеттік. Сондықтан да қазір Ерлан ағамыз жұмыс шаруасымен асығып бара жатыр. Сол себепті де бізде сәл-сәл ақаулар болуы мүмкін. Бұның барлығы техника және де көлікте отырған себебі де сол ағамыздың. Жақсы аға, сұхбатты жалғастырайық. Көбіне байқаймын, басқа арналарда, әлеуметтік желіде жалғыз өзіңіз сұхбат бересіз. Нұркен ағамыз, Сайлау ағамыз қасыңызда болмайды. Соған қарап халық ойлап қалмай ма? Бәйтерек тобы тарап кетті-ау деп. Әлде дәл солай ма? Жоқ, тараған жоқпыз, Аллаға шүкір қазір. Енді мына пандемияда қарасаңыз, не только байтерек, бүкіл әншілер қазір сондай жағдайда, кризисный жағдайда. Иә, сондықтан біз тараған жоқпыз. Бәріміз үшеумізде бір жерде жұмыс істейміз. Енді творчестволық ізденістер мына пандемия бізге жақсы болды. Творчестволық ізденістер болып жатыр қазір. Жаңа әндерді, жаңа стильге көрсек пе деп, сондай қалай болады деп сондай ізденістерді жүріп жатырмыз. Енді босқа жатқан жоқпыз. Біз енді эстрадамен қосып театрда актермыз ғой. Қазір үлкен зданияға, жаңа ғимаратқа көштік, Қуанышбаев театры. Сонда жұмыс істеп жатырмыз жаңа премьералардан. Сонымен қатар эстрада саласында алып жатырмыз қазір. Жаңадан әндер жазылуда, жазып та қойып жатырмыз. Өйткені оны қазір беретін радиоларға да беруге болар еді. Бірақ енді мына пандемия біткеннен кейін Алла қаласа елдің қуанышымен бірге біз де әндерімізді бірге беріп сол елдің қуанышымен бірге той жасап деген ойдамыз. Сондықтан байтерек тобы бар, бола береді. Мен өзім де қазір топтан бөлек жеке шығармашылықпен айналысып жүрмін. Ол топтан кетіп емес, а так қазір жұмыс үстіндеміз. Бәрекелді, рахмет. Сіз үшін 2021-дің басты жаңалығы? Енді бізде басты жаңалық, ең басты жаңалық сол өнер адам болғаннан кейін біз театрда жұмыс істегеннен кейін ең басты жаңалығымыз сол жаңа ғимаратқа көшу. Біздің өнер ұжымымыз Қалибек Қуанышбаев атындағы академиялық музыкалық драма театры жаңа ғимаратқа көштік. Соған жаңа пьесалар, жаңа спектакльдер дайындалудамыз. Бәрекелді, тамаша, сәттілік. Тағы да жақсы жаңалық, енді байтеректің жаңа әндері мен өзінің жеке жаңа әндері дайындалуда. Ең жақсы жаңалықтар. Тамаша аға, көптен болды, жайдарманда көрінбейсіз аға. Неліктен? Досыңызды ренжітіп қойды ма? Есенелі үлкен досым ренжіткен жоқ, енді онымен баяғыда доспыз. Енді мен жайдарманда Есенелі үлкенде біраз жыл отырдым ғой, біраз жыл отырдым. Біраз квн-чиктардың түлеттік, біраз квн-чиктарды жайдарманшыларды шығардық. Сондықтан мен де өзім Есенелі үлкенге айттым қой енді. Басқа жігіттер де отырсын енді, мен отыра беремін ба? Енді анау ол да айтып қояды маған, анау орыстардың квн-дерде кімдер отыр ғой деп, анау кім еді аты? Гусман. Бәлем бай. Гусмандар отыр ғой сол сияқты. Сен де отыра берсеңші дедім, айттым мен жастарға берейін. Жастарда отырсын деп қазір жастарға бердік, квн жайдарманда солар отырып жатыр.
Мен енді ойыншылар попрости деп аға шығып беріңші деп соларға шығып беремін. Кейінгі ойындарда қараған шығасыңдар, мен ана аралдықтармен, аралдың жігіттерін, көменшілермен бірге шығып жүр. Соларға көмектесіп кішкене қолға алсын дейді. А былай енді қазір жүрі болып отырмай, өзімнің жеке жұмыстарым бар, сондықтан кішкене уақыт алып отыр. А егер де былай попрости етіп шынымен кел десе, онда барып отырып беруге болады. Жақсы, тамаша. Аға, қазір Нұрсұлтанда шатаспасам. Ау. Қазір Нұрсұлтан қаласындасыз ғой. Я, қазір бұрынғы Астана, қазір Нұрсұлтан қаласынан сендерге шығып тұрмын. Нұрсұлтан қаласынан, Талдықорған қаласында жалынды сәлем, сәлем, сәлем. Рахмет үлкен. Енді қазір карантин болғаннан кейін, елде жаман індет болғаннан кейін, бағдарламаның өзі аты да карантин білесіз. Сол себепті осының айналасында да сұрақ қояйын. Астанада қазір жағдай қалай? Қандай шаралар қолданып жатыр? Емін-еркін жүріп тұру бар ма? Енді Астанада бүкіл халық боп бұл пандемияны кешіп жатырмыз, сондықтан әртүрлі жағдай, әртүрлі. Енді қазір бұл пандемияны бөліп тастады ғой, қызыл, жасыл, сары деп. Қазір біреулер прикол ұстап жүр, бәрі светофор болып кетті ғой деп. Сондықтан бір кезде осыдан бір ай бұрын қызылда болғанбыз, шынымен де көбейіп кетті. Қазір енді орнына келді, қазір сарыға түстік. Аллаға шүкір, жақсы. Ойлаймын, Алла қаласа биыл бұл бәледен құтылатын шығармыз деп. Бүкіл қазақ халқы, қазақстандықтар. Сондықтан бәрі Алланың қалауымен дұғада болуымыз керек, сұрауымыз керек Алладан. Бұл бәледе тезірек кетейікші деп. Түсінікті аға. Сондықтан әртүрлі жағдай, әртүрлі жағдай. Бірде көбейіп кетеді, бірде азаяды. Өзіңіз әсіресе жаздың кезінде көп азаматтар осы дертпен ауырды ғой. Өзіңіз ауырған жоқсыз ба? Бәріміз ауырып шықтық, бәріміз. Мен де ауырғанда былай ауырдық, бірақ енді больницаға жатқан жоқпын, Алла бетімді ары қаратсын. Бірақ біраз нелері болды, симптомдары болды. Қаралып, емделіп, әйтеуір интернеттен дәрігерлердің ұсынысымен әйтеуір сол ем қабылдап, қазір Аллаға шүкір, Алланың қалауымен. Жақсы, түсінікті аға. Осы карантин кезінде әсіресе 2020 жылы не түйдіңіз аға? Шынымен де карантин көп нәрсені тыйды, көп нәрсені ойлатты, көп нәрсені қазақты үнемшілдікке үйретті десем де болады. Көп нәрседе қазақтың жайбарақаттығын жойды. Қазір бәрі карантиннің кезінде де осындай үйде отырып та жұмыс істеуге, үйде отырып ақша табуға болатын, үйде отырып та көп нәрселерді істеу керек екенін үйретті. Әйтпесе бәріміз далада шапқылап кету керек, анда мында шапқылап. Көп нәрсені бұл карантин үйретті, соған күн өткесің, соны үйрен өткесің. Және де осындай онлайн сұхбаттарға да үйретті ғой. Бүкіл дегенің сұхбаттың бәрі онлайн болып кетті, сабақтың бәрі онлайн болып кетті, жұмыстың бәрі де онлайн болып кетті. Баяғыда бұнда жоқ еді ғой, барып жұмысқа болса жұмысқа барып сол жерде жұмыс істеуің керек, сабақ берсең мектепке барып сабақ беруің керек. Қазір бәрі онлайн болып кетті, бірақ оның да кері әсері тиіп жатыр. Қазір балалардың көбісі білімдері төмен болып кетті, жұмыста да кішкене нелердің бәрі жұмыстың өзі де кішкене мына экономиканы да төмендетіп жіберді ғой. Бірақ енді ақырындап соған үйреніп келе жатыр. Осындай жағдай болған кезде қалай болады екен деп қазақ халқы әйтеуір үйреніп келе жатыр бұғанда. Жақсы, шүкір, бұл індеттен де бұйырса құтылармыз аға, өзіңіз айтпақшы. Енді театрдан нендей жаңалықтар бар? Гастроль тоқтап қалған жоқ па? Театрда жаңалығымыз көп. Біз енді айттық қой, бағана Қалибек Қонышбай атындағы академиялық музыкалық драма театры жаңа ғимаратқа көштік. Қазір үлгерсек, мен сол театрдың шет жағасын көрсетіп кетуге тырысамын. Қазір егер үлгеріп жатсақ, сол театрға жұмысқа барып жатырмын. Жаңа қойылымдар дайындап жатырмыз. Міне, біз соны биыл негізі сол театрымызды аштық Мұхтар әуезовтің Абай пьесасымен. Енді қазір Құнанбай қойылып жатыр, Құнанбай пьесасы. Содан кейін Бопай ханым деген спектакль пьесалар қойылып жатыр. Алла қаласа тағы да екі үш музыкальный спектакль қойылайын деп жатыр. Енді сол спектакльдеріміз бәрі жақсы болып премьерасын өткеннен кейін мына пандемиямыз бітсе, Алла қаласа сол Талдықорған қаласына да жетісулықтарға барып қайтамыз деген ойдамыз. Гастрольмен, сол гастрольдік сапарлармен бәрі осы пандемияға байланысты еді. Актерларды қалай іріктейсіздер театрға? Актерларды кастинг арқылы іріктеледі, кастинг жасалады. Театрда 10 адам
15 адамдай көркемдік совет бар, көркемдік кеңес. Сол көркемдік кеңес актерларды жаңа деп тұрмын, жаңа болғанда жас актерларды іріктейді солар. Сонымен актерлар біздің қатарымызға қосылады. Ал Астанадағы шабыт өнер университетін бітіргендер, Алматыдағы жүргенді бітіргендер тағысындағы дегендей. Ерлан Малаев әнге ме, әлде театрға көп көңіл бөле ме? Әлде елуде елу? Енді жігітке жеті өнерді аз дейді ғой, сол жақта біз енді ол ән болсын, би болсын, театр болсын, бәрі де бір өнер ғой. Сондықтан мен оларды бөліп жармаймын. Енді мен театрда жаңадан спектакль шығарған кезде біз әнді қоя тұрамыз. Өйткені бүкіл болмысымызбен, бүкіл жан дүниемізбен сол спектакльге кірісеміз. Бір ай ма, екі ай ма, үш ай ма. Соның кейін барып ол спектакльді сдавать етіп, премьерасы өткеннен кейін ары қарай уже әндерімізді бастаймыз. Тағы да жаңадан өзім ән жазатын бар, жаңадан әндерді, жаңадан композиторлармен, аранжировщиктермен жақсы дүниелер болатын болса, соларды ары қарай жалғастырамыз. Өйткені біріншісінде қалай қолым бостап қалады, мысалға кейбір кезде театрда қолым бос болмайды, бір айлап, екі айлап. Ал кейбір кезде бос болады да, бір екі ай, сол кезде әнге арындайсың. Түсінікті. Жігітке жеті өнерде аз дедің, спортқа қалайсыз аға? Енді мен енді өзім жас кезінде күреске қатысқам, күрестен разрядтарым бар. Ауданның, қаланың төңірегінде бірінші екінші орындауым жүрді күрестен. Ал енді қазір енді күресіп жатқан жоқпын. Анау өнер барысы бар ғой? Иә. Өнер барысы. Сол сияқты жігіттер сияқты бізде кезінде күрескенбіз, бірақ енді мен шақырған жоқ оған, өйткені мен оны білген шығар, мен өнер күресетінімді. Ол жерде күресе алмайтын адамдар шақырады да. Сіз барсаңыз ол жаққа басқаларға мүмкіндік жоқ шығар бәлкім. Өзіміздің денемізді қалыптастыруға сол отжимание, анау мынау деген сияқты темір көтереміз, кішкене жүреміз. Сол сияқты кішкене спортпен айналысып тұру керек. Бос уақытта немен айналысасыз? Жалпы хоббиіңіз? Бос уақытта қар күреймін ба. Көріп тұрсың ба Астананың қарын күрем дей ма? Жоқ, бос уақытта біз кейбір кезде мысалы қазір бізде жаңа премьераға дайындық кезінде бос уақыт болмайды. Сағат 9-10-дарда театрға кіреміз, кешкі сағат 9-10-дарда шығамыз. Қай кезде бос уақыт болады? Вот бос уақыт болмайды. Түсінікті бәрекелді. Жақсы, рахмет аға. Астанаға биыл да көктем кеш келіп жатыр ма? Биыл емес, жылда кеш келеді ғой, бауырым ау. Жылда кеш келеді ғой. Сендер талдықорғандықтарда өрік бізіп жатқанда бізде қар әрең еріп кетеді. Соңғы рет талдықорғанда қашан болдыңыз аға? Соңғы рет талдықорғанда біз биыл 2 жыл бұрын ба неге барғанбыз? Театральный фестиваль болды сол жерде, театр фестивалі талдықорғанда. Біз Мұхтар әуезовтің қорғанысының күні деген спектакльді апарамыз. Сіздердің талдықорған театрында құттықтап қойып қояды. Ол жерде жаңадан ғимарат салынды, жаңадан үлкен ғимаратта біз сол жерде ойнадық. Ол сендердің ескі ғимараттарында спектакль ойнағанбыз, сондықтан жаңа ғимараттарында барып фестивальді ашқанбыз. Тамаша, яғни соңғы рет 2 жыл бұрын болдыңыз, иә? Екі жыл бұрын. Талдықорғанда фестиваль болды, сол фестивальге барып қайтамыз. Енді бәйтерек тобымен қазірде онлайн сұхбат беріп отырсыз, елдің бәрі онлайн концерт беріп жатыр, ондай жоспар жоқ па алдағы уақытта? Жоқ, ол біз былтыр пандемия басталып кеткен кезде, наурыз айында, наурыз, март, апрель, май, июнь, июльдің кезінде пандемия кезінде концерт бердік, беріп қойды. Өзім бердім, балаларымен бердік біз сол, бәрі беріп жатты ғой, сол кезде бердік. 2021-ге дегенім ғой аға, сұрақтың төркіні. 2021-ге, енді пандемия созылып берсе береміз, созылмаса осында халықпен қауышып концерт берген қандай жақсы мысалға. Халық залда отырады, сен сахнада жүресің, сондай концерт болған қандай жақсы, сондайға дайым Алладаға сондай концертке жетпісін дейміз еріп, бірақ енді жағдай осылай болып тұратын болса, онлайн концерт беруге тура келеді.
Жақсы түсінікті. Қайсын сағындыңыз? Гастрол, сахна, халық қошеметі? Бәрі сағындық болмысы. Халық, әсіресе халықтың қошеметін сағындық. Халықпен баяғыда бірге концерт сағындық. Баяғы бейжай күйімізді сағындық шынмені. Бәріміз сол тойда жүруші едік. Тойдыманда, мысалға, Наурыз болсын, 8 март болсын, тағы бүкіл халықпен бірге араласып жүруші едік қазір. Халықпен арамыз алшақ болып қойды міне, бір жыл болып қалды шынымен. Бәрін сол онлайн көресің. Енді жағдай Аллаға шүкір дейік, қатты қиын емес қой, бірақ бұл да өтер. Халықпен бірге болатын шығармыз деп ойлаймыз. Боламыз ғой. Жақсы, түсінікті, бәрекелді. Енді қаншама Жетісу арнасының көрермендері бар, осы карантин бағдарламасын көріп отқан. Өзіңіз бір ақжарқын тілегіңізді айтып, сонымен хабарды тәмамдасақ аға. Жетісулықтарға, талдықорғандықтарға мен дұғай-дұғай сәлемімді айтқым келеді. Нұрсұлтан қаласы, Астана қаласынан, Нұрсұлтан қаласынан. Содан кейін ең бастысы мына еліміз мына пандемиядан шықсын дегім келеді. Тезірек. Алланың қалауымен, Алла қалауы. Шығамыз бұдан да. Жетісулықтарға ойлаймын, бәріміз осы пандемияны бірге көріп жатырмыз. Сондықтан сендер де ешқандай қызыл, жасыл, сары белдеуде болмаңдар, бәрі жақсы болсын деген біледі. Жетісулықтарға аман болыңыздар, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын деген келеді. Сондықтан өздерің аман болыңдар. Сендерге карантин бағдарламасына творчество табыс тілеймін. Осындай елдің осындай кезде әйтеуір танымал адамдарды, қоғам қайраткерлерін әйтеуір осылай онлайн болса да халықпен қауыштырып асыңдар, сендерге де творчество табыс тілеймін. Сондықтан бәріміз Алла қаласа бәрі жақсы болады деген біліп, сендерге театрымызды көрсетіп кетейін міне. Бәрекелді. Тамаша аға, керемет. Бұл біздің жаңа театрымыз. Жаңа театрымыз қазір көрсек ішінде көрсетем, мына кеп бақал Астана қаласының Торлы Сұлтан қаласының төрінде. Астанаға келіп жатсаңдар, театрға соғыңыздар. Біздің үлкен театрымыз. Онда осы сөзіңізді ұмытпаймыз аға. Карантин бағдарламасының ұжымы міндетті түрде барады театрға. Келіп жатсаңдар, осы біздің театр. Жақсы, тамаша. Ерлан аға, алтын уақытыңызды бөліп, бүгінгі сұхбатқа келіскеніңізге үлкен көп-көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта бірінші деннің саулығы, екінші шығармашылық табыс сізге. Отбасыңыз аман болсын. Рахмет сіздерге. Жақсы, аман болыңдар. Ренжімеңдер, енді осылай жұмыс бабының үстінде ғана сұхбат болып жатыр. Ойлаған бір жерде отырып сұхбатта сабақ береді. Сондықтан бәрі амандықта кездесейік. Аман болыңыздар. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Айтқаныңыз келсін. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын. Бүгінгі техникалық ақауға байланысты жеке басым сіздерден кешірім сұраймын. Сау болыңыздар.